Құрметті көрермен, бүгін біз сіздермен қазымен ерекше тамақ әзірлейміз. Ол үшін маған аспаз Нариман Иржанов көмектеседі. Қайырлы таң, құрметті көрермен, бүгінгі дайындайтын тамағымыз ол қазы. Оны дейтін тұзда бұрыштаймыз. Және оған чеснок қажет. Яғни біз қазыдан стейк жасаймыз. Иә, әрине. Тұз, бұрыш, сарымсақ, сарымсақты осылай езіп кесеміз. Қазыны қазір қуырамыз. Енді құрметті көрермендер, осы гриль плитасында осылай қуырамыз. Қанша минут қуыру керек біз? Осы тағам бір 30 минуттай дайын болады. Қанша градусқа қоямыз? 180 градус, бір 20 минутке жеткілікті. Біздің қазымыз дайын болғанша, біз картопты жақсылап майға қуырып аламыз. Ал енді құрметті көрермендер, қазымыз дайын. Құртты, біздің қазақтың құртын езіп алдым. Айран менен ездім. Дайын болған қазыға барбекю соусын қосып, гарнирге қуырылған картопты тұздап қоямыз. Ал қазыдан жасалған стейкті арнайы әзірленген құрт соусымен ұсынамыз. Қазы мен құрт аз болсын.